Мәскеу ақшты Украинаға қару сатуды жалғастырмауға шақырды. Бұл туралы Ресей сыртқы істер министрлігі таратқан мәлімдемеде айтылды. Ресейдің сыртқы істер министрі Сергей Лавров Филиппинде өткен Оңтүстік Шығыс Азия елдері қауымдастығы сыртқы істер министрлігінің саммиті аясында кездесу кезінде ақш мемлекеттік хатшысы Марко Рубиоға осы мәселе туралы айтқан. Мәлімдемеге сәйкес Лавров Рубиоға майдандағы жағдай туралы ақпарат беріп, Киевті қаруландыруды жалғастыруға болмайтынын, бұл Мәскеу үшін қолайсыз екенін жеткізген. Сондай-ақ Лавров Ресейдің қақтығысты келіссөздер арқылы шешуге дайын екенін тағы да атап өтті. ақш президенті Дональд Трамп Украинаға Ресей аумағындағы алыс қашықтықтағы нысандарға соққы жасауға қолдау білдірді. Бұл шабуылдар Ресейдің энергетикалық инфрақұрылымын нысанаға алуға бағытталған. Ал майдандағы жағдай бойынша Ресей билігі түнгі уақытта Украина жасаған соққылар салдарынан Ресей аумағында 4 адамның қаза тапқанын хабарлады. Сонымен қатар Украинаның шығысындағы Павлоград қаласында Ресейдің әуе бомбасы түсуі салдарынан кемінде 3 адам қаза тауып, 19 адам жарақат алды. Украина әуе күштерінің мәлімдеуінше, Ресей әскерлері түн ішінде Украинаға 1 баллистикалық зымыран, 5 қанатты зымыран және 168 шабуылдаушы дрон жіберген.